Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін бөрек из лаваша дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге лаваш, сыр және жұмыртқа ғана керек болады. Ең алдымен сырымызды үкіштен өткізіп аламыз. Үкіштен өткізіп болғаннан кейін лавашымызды видеодағыдай қылдырып кесіп аламыз. Әр кесілген лаваштың ортасына сырымызды салып, жұмыртқамызға орап, бекітіп қоямыз. Барлығын жасап болғаннан кейін табамызға майымызды құйып, жақсылап қыздырып алып, бөрегімізді екі жағын қызартқанша қуырамыз. Осылай екі жағын қызартып қуырып аламыз. Тез әрі оңай дайындалатын бөрегіміз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Менің парақшама жазылып лайк, комментарий қалдыруға ұмытпаңыздар. Рахмет. Ас болсын.